қазақбайский деген. Не сөз деймін да қазақбайский деген. Бірдеңе істесең болды, қазақбайский болып кеткен дейміз да. Что-то қазақбайский деп өзіміз үшін өзіміз айтамыз, басқұрт айтпайды. Қазақбайский дейміз да. Сосын жаңағыда кішкене кешіп келіп жатсақ, кешікпесе қазақ боламыз ба деген сондай стереотиптер бар. Ұйықтап жатса жаңа ұйықтамасақ қазақ боламыз ба деген стереотиптер алып тастау керек секілді менің ойымша. Қазақбайский деген сөзді тек біз ғана айтамыз. Басқа ұлтта жоқ, андай өзбекбайский, қырғызбайский деген жаңағы. Бір орысбайский деген естімейсіз ғой, тек қана бізде осы қазақбайский деген бар бізде. Сосын қазақ өзі қандай халық мен түсінбеймін бар ғой. Біреу кәдімгі бар ғой, үйінің айналасын сықайтып тұрып, үй салып, айналасын тазалап, сықайтып, өзімен өзі күшті болып, пунктуальный болып жүрсе, біз айтамыз, ол неміс дейміз. Біреу бақшада жүріп, егін егіп, керемет неғып жатса, ойбай ол кәріс қой дейміз. Біреу банкі жауып, қысқа дайындалып жатса, орыс құсап нағып түсі қысқа дайындалып тұрсын. Ерте қыс шақырып деп. Біреу бала шағасымен көшеде кетсе, сіган құсап қайда кетсіздер дейді ғой.